Халықаралық Ақтау әуежайы жүк тасымалы көлемі жағынан еліміз бойынша Астана мен Алматы әуежайларынан кейін орында тұр. Бұл әуежайдың ұшып қону алаңы кеңейтіліп, толығымен күрделі жөндеуден өткеннен кейінгі жеткен жетістігі. Енді Ақтау әлемдегі барлық деңгейдегі ұшақтарды қабылдай алады. Қазір ауыр жүк тасымалдайтын 600 тонналық әуе кемелері еркін әрі қауіпсіз ұшып қонуда. Халықаралық деген аты болмаса, бұрын Ақтау әуежайының аумағы тар болатын, ұзындығы 2,5 шақырым, асфальты жұқа еді. Енді міне әуежайды қайта жаңғырту бағдарламасының екінші кезеңі. Ұшып-қону алаңын күрделі жөндеу жұмыстары аяқталды. Бұл жүк тасымалдауға арналған ауырлығы жағынан әлемде теңдесі жоқ жалғыз ұшақ. Өз салмағы 600 тонна, тағы 250 тоннаға дейін жүк көтеріп, еркін ұшып қонады. Маңғыстау облысына үлкен жүк келуіне байланысты жүктерді түсіріп алатын мына ұшақтан техникалар алынды. Ол енді бізде айтқанда хайлодер дейді, 7,5 тонналық, 35 тонналық. Сосын бүгінгі таңда контейнерлік тасымалдау бар мына багажды жолаушылардың. Соларға арналған жаңағы осы түсіріп алу, оны жаңағы телешкеге салу, соларға керекті жабдықтар алынды. Ақтау әуежайы бүгінде нағыз халықаралық талаптарға сай деп танылған. Астана және Алматы қалаларынан кейін тасымал көлемі мен саны бойынша елімізде үшінші орында тұр. Әуежайға күніне 10-нан астам отандық және шетелдік ұшақ ұшып қонады. 450 жолаушыға қызмет көрсетеді. Бұл әуежайдың ұшып қону алаңын қайта жаңғыртып, жаңа терминал салған соң жеткен жетістігі. Оған 47 миллион ақш доллары көлемінде қаржы жұмсалған. Сандуғаш Шортанова, Нұрлан Өтегенов, ұлттық арна, Ақтау.